нызамменен мемлекеттік бұқаралардың пенсия тәминаты хақындағы нызамға өзгеріс кірітілді бұл hақiнда бізге қарақалпағ'стан республикасы әділдік министрлік қанигесі толық мағлұмат береді нызамменен фұқаралардың мемлекеттік пенсия таминаты хақындағы Нұзамға өзгеріс кіргізілді кіргізілген өзгерістерге көре атасынан да анасынан да жұда болған шын жетім балалардың бағушысын жойтқан пенсияларын асыру ата ham ана хафарының халарының дарнан келіп шығып пенсияны есаплау базалық мұғдарының 12 есесі мұғдарында әмелге асырылуы дегіленді. алдын бұл 10 есені құрайтын еді сондай ақ пенсияны есап кітап еті үшін әс хақының максимал мығдары пенсияны есаплау базалық мұғдарының 10 есесінен 12 есесіне асырылды осы тәртіптер 2023 жылдың бірінші январ сәнесінен үшке кіреді естетіп қазіргі күнде өзбекстанда Пенсияны есапаудың базалық мұлдары 324 мүм сұмды құрайды.